Соңғы жылдары халықаралық терроризм ауқымы келтірген залалдары мен жиілігі адамзаттың үлкен проблемаларының біріне айналды. Шетелдерде орын алып жатқан террористік актілер елімізде де орын алуы әбден мүмкін. Сондықтан халықтың терроризмге қарсы сауатын арттырып, қауіп-қатерден қорғау мен сақтандыру дәрежесін жоғарылатып отыру міндет. Естеріңізде болса, 2011 және 2016 жылдары еліміздің бірнеше облыстарында бірқатар террористік актілер орын алған болатын. Террористердің мақсаты халық арасында үрей тудыру болғандықтан, олардың алғашқы кезектегі нысандарының бірі тыныс тіршілікті қамтамасыз ету объектілері мен адамдар көп шоғырланған орындар болып табылады. Олар демалыс орындары, халыққа қызмет көрсететін мекемелер, темір жол вокзалдары мен сапаржайлар, әуежайлар, сауда орталықтары мен базарлар. Сол себепті қоғам кез келген уақытта бұндай орын алуы мүмкін лаңкестік әрекеттердің алдын алуға, олардың салдарын азайтуға дайын болу керек және қауіп төнген жағдайда келесі әрекеттерді жүзеге асыра білуі қажет. Егер сіз иесіз қалдырған күдікті затты байқасаңыз, алғашқы кезекте жақын маңдағы адамдардан сұрастыру, бейне бақылау жүйесін кері айналдырып қарау арқылы күдікті заттың иесін анықтауға тырысыңыз. Егер де күдікті заттың сыртқы келбетінде жарылғыш зат элементтерінің бірі, яғни сымдар, улы зат, радиоактивті немесе жарылғыш заттардың белгілері болған жағдайда, дереу құқық қорғау органдарына, мекеме басшылығына және мекемені күзететін күзетшіге хабар бере отырып, адамдарды қауіпсіз аймаққа эвакуациялауды ұйымдастырыңыз. Дабыл түймесін іске қосыңыз. Адамдардың күдікті зат жанына жақындауына жол бермеу мақсатында қолда бар мүмкіндіктерді пайдалана отырып, белгі қойыңыз. Лентамен қоршау, адам өтуіне тыйым салатын белгісі бар басқа да құралдар немесе қауіпті аймақты қоршауға қабілетті адамдар болған жағдайда олардың көмегін пайдаланыңыз. Адамдарды қауіпсіз аймақ арқылы эвакуациялауды ұйымдастыру мақсатында құлақтандыру жүйесін пайдалана отырып, оларды бағыттаңыз. Эвакуациялану барысында адамдар арасында үрей тудырмау, сабырлықты сақтай отырып жедел әрекет ете біліңіз. Мүмкіндік болған жағдайда қажетті мүліктер мен құжаттарды алып шығыңыз. Ал кезек күттірмейтін жағдайларда өзіңіз жедел әрекет етуге және адамдардың жылдам шығуына ықпал етіңіз. Бұл іс-шаралар тек күзет қызметтері, мекеме басшысы немесе белгіленген жауапты тұлғаға бекітіліп жүктелетін әрекеттер деп санамаңыз. Бұндай жағдайларда жоғарыда айтылған шараларды кез келген адам ұйымдастыра білуі қажет. Эвакуация орны анықталған күдікті заттан кем дегенде 500 метр қашықтыққа орналасуы тиіс. Себебі күдікті зат жарылғыш зат болып, ол кез келген уақытта іске қосылып, жарылыс орын алған жағдайда жарылғыш зат және оның қасындағы өзге де заттардың бөлшектері адамға түрлі деңгейде жарақат келтіріп немесе қаза табуына әкеп соқтыруы мүмкін. Есте сақтаңыздар, затты өз түрі оның негізгі мақсатын жасыруға және әртүрлі сипатта көлемде болуы мүмкін. Яғни сөмке, ойыншық, жәшік, кітап, қорап немесе кез келген басқа да тұрмыстық бұйымдарда орнатылуы ықтимал. Жасанды жарылғыш құрылғыны істеген немесе орнатқан қылмыскерлер біреу оған жақындап, орнынан қозғап, қызығушылықпен ішін ашып көруге тырысуы немесе күдікті зат жанында радиотолқынды құрылғыларды қолдану барысында іске қосылады деген есеппен дайындайды. Сол себепті күдікті затты орнынан қозғауға, бір жерден екінші жерге тасымалдауға, өз бетімен залалсыздандыруға әрекет етуге, не оның жанында электромагниттік өріспен әсер ететін радиоаппаратура мен ұялы телефон құралдарын пайдалануға тыйым салынады. Себебі сіз күдікті затты орнынан қозғаған немесе оның жанында ұялы телефон қолданған жағдайда жарылыс орын алуы мүмкін екендігін есте сақтаған жөн. Қоғамдық қауіпсіздікті бұзу, халықты үрейлендіру, мемлекеттік органдар мен халықаралық ұйымдардың шешім қабылдауына ықпал ету, кек алу мақсатында жеке тұлғалар мен ұйымдарға қарсы жасалатын немесе жасаймын деп қорқыту әрекеті терроризм актісі болып табылады. Қазіргі таңда елімізде террористік актілердің орын алмағанымен терроризм актісі туралы жалған хабарлама беру фактілері орын алуда. Терроризм актісі туралы жалған хабарлама қоғамдық тәртіпті бұзатын қауіпті қылмыс болып табылады. Себебі терроризм актісі туралы әрбір жалған қоңырау халықты үрейлендіреді. Жалған хабарлама беру Қазақстан Республикасының Қылмыстық кодексінің 273 бабы бойынша 14 жастан бастап қылмыстық жауапкершілік қарастырылған. Егер 14 жасқа толмаған балалар жасаған жағдайда Олардың ата-аналары жауапкершілікке тартылып, мемлекетке келтірілген залал мөлшерін толық өтейді. Қызылорда облысы бойынша жыл басынан бері 3 қылмыстық іс тіркеліп, оның 2 фактісі бойынша күдіктілер құрықталды. Құрықталған күдікті азаматтың екеуі де алкогольдік масаң күйде ұялы телефон арқылы хабарлама жасаған болса, үшінші орын алған факті ол әлеуметтік желісі арқылы қала аумағында орналасқан мектептің электронды поштасына сіздің ғимаратқа жарылғыш заты орнатылған деген мәтінде СМС хабарлама түсірген. Қазіргі таңда қылмыстық іс тергелуде. Мұндай жалған хабарлама беру фактілері жасөспірімдер арасында да орын алуда. Мысалға, облысымызда былтырғы жылы мектеп оқушысы сабаққа барудан қашып, өзінің ағасының телефоны арқылы мектепте жарылғыш заты бар деген хабарлама берген үшін оқушының ата-анасы жауапкершілікке тартылды. Балалардың қауіпсіздігі біздің ең басты назарымызда болуы қажет. Сол себепті ата-аналардың назарына салғым келеді. Балаларыңыз әлеуметтік желісін пайдалану кезінде олардың қандай сайттарды қарайтынын, WhatsApp және Telegram мессенджерлерінің чаттарына тіркелгендерін қадағалап, күмән туғызатын сайттардан аулақ болуларын түсіндірулеріңізді сұраймыз. Террорлық әрекеттердің алдын алу әркімнің қолынан келеді. Ол үшін әр уақытта сақ болып, қырағылық таныта білгеніңіз жөн. Көпшілік орындарда қараусыз қалдырған заттарды байқаған жағдайда дереу құқық қорғау органдарына, жұмыс орныңызда болсаңыз күзетшіге, басшыға хабар беріңіз. Алғашқыда көңіл аударуға тұрарлық маңызды болмаған бұндай хабарламалар көп адамның өмірін сақтап қалуы да ғажап емес. Жол жүру кезінде немесе басқа да жағдайларда бейтаныс адамдардан хаттар немесе басқа да тасымалдауға тыйым салынған кез келген бұйым немесе қылмыстық әрекетті жүзеге асыруға негізделген қару-жарақ және оның элементтері болуы мүмкін. Нәтижесінде тыйым салынған затты тасымалдау барысында құқық қорғау органдарының назарына ілігіп, жауапкершілікке тартылуыңыз мүмкін екендігіңізді есте сақтағаныңыз жөн. Өзіңіздің тағдырыңызға салғырт қарап, қаскүнем адамдардың еріксіз көмекшісі болудан сақтаныңыз.